Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Сая Меңдеке және әріптесім Амангелді Құлманов. Бүгін жаңалықтардан көретіндеріңіз. Соңғы жылдары Қазақстанда алаяқтық іс көп тіркелуде. Оның ішінде 22 миллион теңгесінен айырылып қалған азаматтар да бар. Негізі ең көп банк қызметкерлері атын жамылып, хабарласып. Ол туралы сәлден соң мен Асылбек Тойбек айтып берем. Алмалы аудандағы Нұрлы жол көшесін бойындағы үйлер апаттық жағдайда. Тұрғындардың жанайқайын мен Дана Насырғызы баяндаймын. Ақын жазушыларға қала әкімі атынан грант бөлінді. Қаржылай қолдауға кімдер ие болды? Берілген қаржының соммасы қанша? Толығырақ мен Жадырау Маржан айтамын. Қазір стратегиялық бағдарламалар формальды түрде жүзеге асырылуда. Олардың орындалуына тиісті бақылау жоқ. Кейбір тармақтар мүлдем іске асырылмайды. Жоспарланған көрсеткіштерге тұрақты түзетулер енгізіле береді. Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев үкімет мүшелерінің, Нұр Отан партиясының және партияның мәжілістегі фракциясының қатысуымен өткен жиналыста осындай сын айтты. Жиында партияның Қазақстан 2021 бірлік тұрақтылық жасампаздық сайлауалды бағдарламасымен 100 нақты қадам ұлт жоспарының орындалуы талқыланды. Партия жұмысының нәтижелері баяндалды. Депутаттар мен ведомстволардың атқарған істері тыңдалды. Көшбасшы партияның сайлауалды бағдарламасы үкіметтің 5 жылдық қызметінің негізімен астасуы керек. Ал мәжілістегі партия фракциясының мүшелері ықтимал тәуекелдерге дер кезінде ден қойып, бағдарламаның орындалуын үнемі бақылап отыруы тиіс, деді Назарбаев. Мәжілістің сайлауында, естеріңізде болса, Нұр Отан партиясы сайлаушылардың 82.2 пайызының дауысын алды. Бұл бұрын соңды болмаған сенімге біз ие болдық. Қазіргі таңда қоғам мен элитаны партиятынан сайланған президент Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың айналасында топтастыру міндеті тұр алдымызда. Президенттің айтқан бағдарламаларын орындау керек. Жалпы барлық бағдарламалар мен айтып келе жатқан. Барлығы үкіметпенен, партиямен бірлесіп жасалған болатын. Қазір де солай. Сонымен қатар елбасы өңірлерді дамыту бағдарламасын жүзеге асыру барысына тоқталды. Стратегиялық бағдарламалардың орындалуына тиісті бақылаудың жоқтығында айтты. 2025 жылға дейін аумақтарды дамытудың жаңа жоспарларын әзірлеуге кірісуді тапсырды. Қазір бұл бағдарламалар тиісті деңгейде іске асып жатқан жоқ. Әкімдер әзірлейді оны, әр өңірдің министрліктер келісім береді, ауылдағы мәслихаттар оны бекітеді. Бірақ тиісті бақылау жоқ, кейбіреулері тіпті орындалмай шаң-шаң боп қалады. Жоспарланған көрсеткіштер үнемі түзетіліп жатыр. Сондықтан ұлттық экономика министрі, Нұр Отан партиясы фракциясымен бірге осы бағдарламалардың орындауы барысы туралы тыңдау жұмыстарын ұйымдастыру қажет. Жарты миллион теңге. Алматыда 90 ақын жазушыға қала әкімі Бақытжан Сағынтаев осындай көлемде ақшалай грант табыстады. Марапат иелерінің қатарында еліміздің руханиятына аянбай еңбек етіп жүрген Софы Сматаев, Темірхан Медетбек, Исраил Сапарбай сынды белді тұлғалар бар. Сондай-ақ кездесуде 20 жыл жөндеу көрмеген Қазақстанның жазушылар үйінің жағдайы да сөз болды. Қазір тендер жарияланып, қайта қалпына келтіру жұмыстарымен айналысатын компания анықталып жатыр. Айтулы кездесуде тағы қандай мәселе сөз болды. Тілші Жадыра Омаржан толығырақ айтады. Бүгін зиялы қауым өкілдері Алматы қаласының әкімдігінде бас қосты. Еліміздің тағылымы мол тарихында талай маңызды шешімдер қабылданған қарашаңырақ астында жиналған ақын жазушылардың көңілдері көтеріңкі. Есте болса, қала басшысы тамыз айында жазушылар үйіне арнайы барып кездесу өткізген еді. Сол кезде ойда жүрген нақты ұсыныстармен бөлісіп, біраз істі жүзеге асыруға уәде еткен. Оның бірі ақын жазушыларды қолдау мақсатында ақшалай грант табыстау. Айтылған күнді қалмау керек қой. Оның ары қарай ісін жасалған шараларды көрсету керек. Соған байланысты тағы да бүгін өздеріңізбенен кездесіп отырмыз. Бір грант тағайындасақ, көмек ретінде осы ақын жазушыларымызға 30-ай болса айына 30 адам 500 мыңнан деп сосын айтылған болатын. Енді оны өздеріңіз шешіңіздер. Біз енді қаржысын біз бөлеміз, бірақ кімге беретін ол қарашаңырақта өздеріңіз ақылдаса отырып шешім қабылдаңыздар деп сондай ұсыныс болған.
Жалпы жазушылар одағының бас аяғы 820 мүшесі бар болса, оның 360-сы Алматыда тұрады. Ұлтымыздың дамуына айтулы үлес қосқан азаматтардың еш қайсының еңбегі елеусіз қалмайды, деді қала әкімі. Бұл жолы 90 ақын жазушы марапатқа ие болды. Оның 30 шақтысы шығармашылық жолын жаңадан бастаған жастар. Зиялы қауым өкілдері қаржылай сияпат көңілдерін бір марқайтып тастағанын айтады. Бұл енді арқаны кеңге салмай қайта еліміздің мәдениеті мен әдебиетін дамытуға белсене атсалысуға шақырады, деді. Елге тың туын лар тарту ету үшін аянбай еңбек етпек. Абайдың қара сөздерінде де жаңа кемел адам сипаты деді. Әл-Фарабидің жаңағы қайырым қаланың тұрғындары. Біздің қала Құдайға шүкір қайырым қаланың тұрғындары болға толық келетін дүние ғой. Ал енді сол қайырымды қалаға мейірімді әкім келіп жатса, ол елге де халыққа да бізге де шыныменде сыйыңыз, сіздің құрметіңіз еселеп қайтады. Мына бүгінгі сіздің мынау жаңа сипатыңыз бар жағында алмақтында салмағы мен деген салмақ бар. Біз енді оны Құдайға шүкір осы көп болып жарыстар одағы Құдайға шүкір мыңға жуық мүшесі отыр. Қаншаға қаламгерлер бар әлі. Әр ғасырда жас таланттарға, жалпы таланттарға сол елдің билеушісі, әкімі қанаттандырып көмек беріп отырған. Мәселен, Жүсіп Баласағын үйді алсақ та, кешегі әлемнің биік шайыры Гетені алсақ та, ол кісілерге үлкен ықпал етіп отырған сол елдің мықты білімді жоғарғы билік өкілдері. Сол секілді бізге бүгін не грант беріліп отыр, бұл жастар үшін өте үлкен қолдау болады деп ойлаймын. Ел тарихында алар орны ерекше жазушылар одағының ғимаратына жөндеу жуғарада басталады. Тендерге 8 компания таласқа түсіп, қазір оның біреуі жеңіске жеткен. Тиісті құжаттар әзірленген соң реставрация басталады. Сондай-ақ келесі жылы рухани жаңғыру және елбасының ұлы даланың жеті қыры мақаласы аясында драматургиялық шығармаға конкурс жарияланып, жеңімпаздың туындысы қала театрларының сахнасында қойылатын болады. Спектакльге қаражатты қала әкімдігі бөледі. Драма саласынан, драматургия саласынан үлкен конкурс жариялап жатырмыз. Оны қазір біз ережесін бәрін анықтап, бекітіп, енді сол конкурс жарияланады. Ол қазақ драматургиясын дамытуға бағытталатын үлкен бәйге болмақшы. Одан бөлек кітап шығару мәселесі де басты назарда. Қазір Алматыдағы мектеп кітапханаларының жай-күйі тексеріліп жатыр. Ондағы қор ескіріп кеткендіктен коллекцияны жаңа шыққан кітаптармен толықтыру жоспарда бар. Қаражат қолбайлау болып жүрген ақын жазушылардың дүниесін осылай көпке дәріптеу көзделіп отыр. Жадырау Маржан, Влад Шишко, Алматы телеарнасы. Мені тұлғалар өсірді. Қоғам қайраткері Әбдіжәміл Нұрпейісов өзінің мерейтойы алдында студенттермен кездесуде осылай деді. Абай атындағы ұлттық педагогикалық университетінде өткен жүздесуде халық жазушысының қаламынан туған шығармалар сөз болып, естеліктер айтылды. 20-шы ғасырда қазақ әдебиетіне орасан зор үлес қосқан суреткер қазанның 22-сі күні 95 жасқа толады. Сұрапыл соғыста Луганск түбіндегі миномет ротасында жауға қарсы оқ жаудырған Әбдіжәміл Нұрпейісов жасы 95-ке жетсе де өзін батырмын деп санаған емес. Ол үшін мұндай атақ оқырмандарының берген бағасы, дейді жазушы. Қандырыстан жаңа оралған майдангер өмір мен өлім айқасынан алған әсерін ақ қағазға түсірді. Бірнеше жыл бойы табан аудармай істеген еңбегі Курландия атты романды дүниеге келтірді. Екі орным болды, біреуі Красная звезда, бірінші орным Совет одағының большевиктерді. Я сосын второй степени Отечественной войны. Неге алғанымды білмеймін, не үшін алғанымды білмеймін. Участник. Я сондықтан да мен соған ойлап тапқаным, мои заслуги в этих орденах нету. Студенттермен кездесу барысында халық жазушысының шығармалары да талқыланды. Бір ғана Қан мен тер трилогиясы бүкіл қазақ руханиятының ғана емес, әлем әдебиетінің де жоғары бағасына ие болды. Сондықтан болар Әбдіжәміл Нұрпейісовті әлем әдебиетінің де толқынына теңейді. Біздің әдебиетімізде ғана емес, жалпы рухани әлеміміздегі үлкен тұлғалардың бірі. Және тек қана біз өзімізбен шектелмейміз әрине. Әбекеңнің, Әбдіжәміл Кәрімұлының жалпы бүгінгі қаламы арқылы, өзінің болмысы арқылы, бүкіл шығармашылық қуат арқылы алатын орны бүкіл әлемдік әдебиетте толғынан бар деп айтуға болады. Мұхиттың арғы бетіндегі оқырмандар да қазақ жазушының шығармаларын қызға оқитын болып шықты. Мұны ақш жазушылар мойындап отыр. Тіпті Нобель сыйлығына ұсынылған шығармалары да осынау аса құрметке ие болуға лайықты, дейді.
Америке. Әбдіжәміл Нұрпейсовтің кітаптары Ақшта 5-6 жыл бұрын аударылды. Ондағылар эпикалық ойлы, ерекше жазу стилі бар, жаңа қазақ жазушымен танысты. Оқырмандардың ерекше ықыласына бөленді. Бұл дегеніміз қазақ шығармалары әлем әдебиетінде жаңа деңгейге көтерілді. Оны Әбдіжәміл Нұрпейсов көтерді. Америкалықтар жазумен ғана емес, қазақтың тұрмыс салты, дүние таныммен де танысты десем де болады. Жастармен кездесуде жалынды жазушы өткенді еске алып жастық шағынан естелік айтты. Жасы 95-ке таяп қалса да жүздесуден қуат алып отырғандығын айтып, әнге салды. Жиын соңында халық жазушысына Абай атындағы ұлттық педагогикалық университетінің құрметті профессор атағы берілді. Ал студенттер дара тұлғамен естелік суретке түсіп қалды. Арнат Дүйсен, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы. Хабарымызды өзге де жаңалықтармен жалғастырамыз. Қызылордада ұлын құтқарамын деп әкесі автобустың астына түсіп мерт болды. Жантүршігерлік жағдайдың бейне жазбасы әлеуметтік желілерге тарап кеткен. Видеодан 4 жасар баланың көшенің рұқсат етілмеген жерінен өте шықпақ болғаны анық көрінеді. Артынша баласын ажалдан құтқарып қалмақ болған әкесі де жолға қарай бет алған. Сол сәтте үлкен жылдамдықпен келе жатқан автобус екеуін де қағып кетеді. Оқиға кеше түс кезінде Қызылорда қаласының Абай даңғылы мен Ыбырай Алтынсарин көшесінің қиылысында болды. Алған жарақат салдарынан баланың әкесі қайтыс болды. Ал 4 жастағы бүлдіршін облыстық балалар ауруханасының жан сақтау бөліміне жеткізілді. Қазір тиісті сараптамалар тағайындалып, оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Қазақстанда түрлі айла тәсілдермен адамдарды алдап, арбап, ақша жымқыру жағдайлары көбейген. Алаяқтар өздерін халыққа қызмет көрсету орталығының, полицияның, банктың және тағы да басқа органдардың қызметкері ретінде таныстырып, тұрғындардың сеніміне кіреді. Алданғандар арасында 31 миллион теңгесінен әп сәтте айырылып қалғандар да бар. Толығырақ әріптесім Асылбек Тойбек тарқатады. Күні кеше Қарағанды қаласының тұрғынына елордадағы Есіл ауданының халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкері хабарласып, тұрғын үй кезек келгенін сүйіншілейді. Алайда пәтерге қол жеткізу үшін алдымен мойнында қарызы бар екенін айтып, сол себепті мемлекеттік бажды төлеуді талап етеді. Бұл не деген батпан құйрық деп күмәнданған Бақыт Мүбәрәк ресми құжатты жіберуді сұрайды. Хабарласып тұрған қызметкерлер күдік тудырмау мақсатында құжаттың суретін салып жібереді. Алаяқтардың арбауына түсіп қала жаздаған кейіпкеріміз айтып тұрған құжаттың түрі осы. Онда мемлекет тарапынан бөлінген үйге 7 жыл бойы 9153 теңге төлем жүргізіп, салықтан босатыласыз деп көрсетілген мыс. Олардың сөзі шындыққа жанаспайтынын аңғару қиын емес. Бақыт ешқашан елордада үй кезегіне тұрмаған. Тұрғылықты мекенжайы Қарағанды қаласы, ал хатта оған белгісіз Алматы облысындағы мекенжай көрсетілген. Артынша халыққа қызмет көрсету орталығына хабарласып, мән-жайды анықтағанда ондай қызметкерлердің жұмыс істемейтіні белгілі болған. Халыққа қызмет көрсету орталықтары қызметкерлер атынан шалынған қоңыраулар саны жиіленді. Ол қоңыраулар бойынша белгісіз бір тұлғалар азаматтарға хабарласып, өзін халыққа қызмет көрсету орталықтарын қызметкер ретінде таныстырып, олардың тұрғын үй алу бойынша кезегі келгендігін хабарлайды. Азаматта белгілі бір қарызым бар екенін айтады. Тұрғын үйді алу үшін алдымен сол қарызды төлеу керек екенін хабарлайды. Қоңыраулар жиілегенмен алайда аталған жағдай бойынша Нұрсұлтан қаласының полиция департаментіне шағым түспеген. Бұл ақпарат бақылауға алынды. Қазіргі таңда тексеру жұмыстары жүріп жатыр. Алайда осы мәлімет бойынша полицияға ешкім шағым түсірген жоқ. Сонымен айтарымыз азаматтарға алаяқтың құрбандары болып қалмау үшін мұндай ақпаратты көз жеткізіп тексеру керек. Өкілетті органдарға хабарласып, мән-жайды анықтау абзал. Алаяқтық іс бойынша еліміздің мегаполис қалалары көш бастап тұр. Алматыда 6408, Нұрсұлтанда 3200, Шымкент шаһарында 2000-нан астам іс тіркелген. Барлығы Қазақстан бойынша 24000-нан астам іс тергеуге алынған. Оның ішінде ғаламтор арқылы жұмысқа әрекетін жүзеге асыратындар көп. Негізі ең көбі банк қызметкері атын жамылып, хабарласады, телефон арқылы хабарласып, айтады, біз осындай банктанбыз, сіздерден осылай жаңағы номерді айтыңыз, жаңағы есепшот номерін айтыңыз, карточка номерін айтыңыз деп айтады, сосын соны азаматтар байқамай бере салады. Сол бетте сосын жаңағы счеттарынан, депозиттарынан ақша жымқырып алады.
18 миллионға дейін, 31 миллионға дейін сондай ақшалар алған фактор болған. Құзырлы ведомство бұл үлкен істерге қатысты алаяқтардың әлі де қолға түспегенін айтады. Дегенменде жыл басынан бері тіркелген алаяқтық істердің 70%-дан астамы ашылған екен. Айта кетейік, қазақстандық азаматтарды алдағандардың ішінде шетелдіктер де бар. Асылбек Тойбек, Нұрлан Өтегенов, Алматы телеарнасы, Нұр-Сұлтан қаласынан. Күн суыды, жылу жоқ. Қаламыздағы бір қатар үйлер жылу маусымына дайын болмай шықты. Себеп құбыр ескі дейді жауапты мекеме. Үйімізде жылу жоқ деген тұрғындардың назын әріптесім тыңдап келген еді. Он ана бөлмелерге барбен, бәрде су, ваннаның іші су, он шелек су жинадым. Астында кісілер жүріп берді. Тут прям очень сильно текла горячая вода, прям кипяток текло. Күздің алғашқы суығын Алмалы ауданындағы Нұрлы жол көшесінің тұрғындары жылусыз қарсы алды. Оған бірден бір себеп құбырларын тозуы. Өйткені жылу берілген күні олар жарылып, пәтерлерді ыстық су басқан. Соның салдарынан жылу тоқтатылып отыр. Қаладағы жылуға жауаптылар бұл баспаналарды басқаратын жеке пәтер иелері кооперативтері міндеттерін дұрыс атқармаған дейді. Енді соның кесірін тұрғындар тартып отыр. Түнде қосты деп, батареямыз ел-елі жылы болды. Мына бөлменің батареясы вообще жылыған жоқ. Суық па 15-ден бері? Суық болды. Суық, суық. 15-ден бері суық. Кеше ғана қосқан бұлар жылуды. Сол ешқандай жылу көргеніміз жоқ. Ана кондиционерді қосып қоямыз, тоңып кетсек болды. Басқа ештеңе айта алмаймын мінекей. Мынау масқара болып тұр, мынаны бәрі де мінекей. Мына көрдіңдер ме? Пол көтеріліп келе жатыр, тақтайлар. Очень сильно текла горячая вода. Мына жерден қатты ыстық су атқылады. Біздің сұрақтарымызға нақты жауап бермеді. 5-ші қабатта құбыр жарылып, қалдық сулары ағып жатыр. Күте тұрыңыздар деді де қойды. Кештен басталып, таңға дейін су кетті. Телеарна журналистері келді деген естіген қызмет көрсетуші компанияның өкілі ізін суытпай оқиға орнына жетті. Оның айтуы бойынша үй ескі болғандықтан құбырлар жер астымен жүргізіліп, жылыту маусымына алдын ала шараларды өткізуге мүмкіндік болмады дейді. Здесь нет возможности. Алдын ала тексеруге мүмкіндік жоқ. Жылытуды қосқан кезде ғана білуге болады. Ал қазір ескі құбырларды ауыстырып, жөндеу жұмыстарына кірісеміз. Барлық керек материалдарды алдық. Бүгін кешке дейін бітіріп береміз. Ал құбыр жарылып, ішіне су кетіп жатқан пәтерлерді өз бақылауымызда ұстаймыз дейді. Егер кеткен қателік қызмет көрсетуші компания тарапынан болса, материалдық шығыны өтеп беруге дайын екендерін жеткізді. Дана Насырғызы, Ғани Қалуф, Алматы телеарнасы. Келер жылдан бастап 340 мыңнан астам көп балалы отбасына жаңа мемлекеттік жәрдемақы тағайындалады. Оны мемлекет басшысының Қазақстан халқына жолдауында айтылған тапсырмасына сәйкес енгізеді. Мемлекеттік жәрдемақы барлық көп балалы отбасыларға табысына қарамастан төленеді. Жуырда үкімет отырысында атаулы әлеуметтік көмек көрсетудің жаңа тетіктері таныстырылған болатын. Көп балалы отбасыларға қолдау көрсету республикалық бюджеттен мемлекеттік жәрдемақылар енгізу арқылы қамтамасыз етіледі. Сондай-ақ табысы аз отбасылардан шыққан балалар үшін кепілдендірілген әлеуметтік пакет енгізу ұсынылып отыр. Оларды азық-түлік жиынтығымен және гигиеналық құралдармен, ыстық тамақпен, оқу құралдармен және мектеп киімімен қамтамасыз етеді. Одан бөлек балалардың мектепке дейінгі жол жүру шығындары өтеліп, медициналық, оның ішінде стоматологиялық көмек көрсетілетін болады. Айта кетерлігі, Қазақстанда бүгінге бала саны 7-ден асатын 3151 отбасы бар. Алтын алқа және күміс алқамен марапатталған немесе бұрын батыр ана атағына сондай-ақ ана даңқы орденімен марапатталған көп балалы аналарға жеке мемлекеттік жәрдемақы төленеді. Олардың орташа мөлшері 16160 теңгені құрайды. Ағымдағы жылдың 1-ші қазандағы жағдайы бойынша оны 235 мыңға жуық адам алады. Алла перзентің арқылы сынамасын. Естеріңізде болса, біз лейкоз ауруына шалдыққан 5 жастағы Заңғар есімді бүлдіршіннің жағдайын айтып, бейне материал дайындаған болатынбыз. Қазір Кореяда ем алып жатқан Заңғардың әке-шешесі бауыр еті баласына жабысқан аты жаман аурудан айығуына елден көмек сұраған еді. Дәрігерлер дертіне дауа бар деп отыр. Тек дер кезінде ем алуына қаржы тапшылығы қол байлау болайын деп тұр. Заңғартайдың туған туыстары қолдағы барын сатып, қажетті соманың негізгі бөлігін жинап қойды. Қалғанына шамалары келер емес. Сіздің жан жылуыңыз өзгенің өміріне араша болуға септесет деп сенеміз.
Сеулдік дәрігерлер отаға 162 000 ақш доллары көлемінде қаржы керек депті. Одан бөлік операцияға дейін, және одан кейін қабылдайтын химия, және сәуле терапиясы тағы бар. Онсыз да барын сатқан отбасының мұндай қаражатты төлеуге, шамасының жетпейтіні айтпаса да түсінікті. Уақыт аз. Бір ай көлемінде аталған қаржыны жинап үлгермесе, ота жасалмай баланың өмір сүру мүмкіндігі азая бермек. Қазір дәрігерлер баланың дерттен айығуға 70% мүмкіндігі барын айтып, кепілдік беріп отыр екен. Апасы екеміз апарып, орналастырып келдік. Енді олар жақсы, емдері де жақсы, емханалары да жақсы, бірақ енді сәл бағасы бізге кішкене ауырлау болып тиді да бағасы. Соның өзіміздің қолда бар қаражатымызды, соның қолда бар заттарымызды сатып, сонымен барғанбыз. Бірақ ол операцияға сұраған қаражаттары бізге өте ауырлау, өте көп сумма болып кетті. Заңғардың әрбір күні осындай азаппен өтуде, бірақ бұл қиындықты да артта қалдыруға болады. Тек Корей жеріндегі ем-домына қажетті қаражатты ел болып жинап, дұғада болсақ, айы оңынан туары сөзсіз. Қалталы азаматтармен қоса, қарапайым жандардың аударған 5 теңгесі де, 5 жасар баланың бұл дертті жеңіп шығуына зор көмек болмақ. Балақайдың өзі де елге құлан таза айығып келуге асық, үйге қайтқым келеді дейді. Заңғартай қазір 15-ші қазаннан бері екінші химия курсын қабылдап жатыр. Операция келесі айда жасалады. Донор өзінің 4 жастағы туған қарындасы Ботагөз, яғни бауырының жілік майын алып салады. Екі баласын құшақтап алыс елге кеткен жас жұбайлар әуелі алла, содан кейін Корей еліндегі мықты мамандардың сәтті ота жасайтынына сенімді. Тек қу дүниенің жетпей жатқаны, баламның ақтық демін өзіп жібереді ме деп қорқады. Корейлік дәрігерлер операцияны 16 қарашаға жоспарлап отыр екен, бірақ бәрі химиядан кейінгі анализ нәтижелеріне байланысты болмақ. Бірінші химиядан кейін үш аптаның көлемінде бір қалыпқа келді анализдері. Сон бір аптаға қалып қойғаннан кейін бізде операцияны бір аптаға жылжытып отыр. Сіздерге көп-көп рахмет. Осынша Қазақстан бүкіл ел болып көмектесіп жатқандарыңызға, жақсы адамдарға, мейірімді адамдарға. Тағы да айта кетейік, операция жасатуға 162 000, ал химиотерапияның әр курсына 12 000 ақш доллары қажет екен. Теңізге тамған тамшыдай болса да, заңғардың өмірін сақтап қалуға сізде үлес қоссаңыз екен. Заңғардың қазақстандық әпкесінің атына ашылған шотқа сізде садақа есебінде ақша аударып, сауап жинауға асығыңыз. Қуан Нұрақын, Ғани Қалуов, Алматы телеарнасы. Құрметті көрермен, кішкентай бүлдіршін Заңғартайдың өмірін арашалап қалуға сіздерде асығыңыздар. Биыл еліміздің төтенше жағдайлар комитетінің құрылғанына 24 жыл. Кәсіби мерекеге орай Алматы қалалық төтенше жағдайлар департаменті өткізген журналистер арасындағы байқауда әріптесіміз Алматы арнасы жаңалықтар жүргізушісі Өмір Әнуарбектің материалы үздік деп танылды. Ол құтқарушылар қиын жағдайда бастарын қатерге тігіп, от пен судың ортасында жүрген мамандық иелері екенін көрсеткен болатын. Байқауға жалпы саны 20-ға жуық материал түскен. Құттықтаймын. Ее померить и поменять. Шарада қауіп-қатерге толы қызметте жоғары жетістіктерге жеткен бірқатар мамандар алғыс хаттармен марапатталып, төс белгілерге ие болды. Құтқарушыларды Алматы қаласы төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары кәсіби мерекелерімен құттықтап, алдағы жұмыстарына сәттілік тіледі. Биыл 24 жылдығын атап өтіп жатырмыз. Айта кету керек, құтқарушылардың жұмыстарына әртүрлі құтқару операцияларына қатысады. Биылғы кездің өзінде Алматы қаласы бойынша 496 әртүрлі апаттарға шығу тіркелді. Соның кезінде 916 адамдар құтқарылған болатын. Бәр әріптестерімді осы мерекемен құттықтаймын. Тендеріне саулық, жұмыстарын табыстылаймын. Алматыда соғыс жылдарындағы қаламыздың бейнесін қағазға түсірген Владимир Стерлигов пен Татьяна Глебованың графикасы «Алматы кезеңі» атты жеке коллекциялық көрме ашылды. Автономиялық бейкоммерциялық диалог культур ұйымы және жауқар картиналар
галереясының қолдауымен 9 қазаннан бастап 31 қазанға дейін жалғасатын бұл көрме Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер музейінде өтуде. Қылқалам шеберлері Ресей елімен тумалары, елінің тумалары болғанымен соғыс жылдары Алматыда бірнеше жыл өмір сүрген. Тағдыр тәлкегін тартқан ерлі зайыптылар үшін Алматы өмірлерінің жұмақта өткен бөлігі іспеттеген. Имена Владимира Васильевича Стерлигова и Татьяна. Владимир Стерлигов пен Татьяна Глебованың есімдері біз үшін маңызды. Өйткені олардың тағдырлары Алматы қаласымен байланысты. Олар соғыс жылдарындағы қаланың жадын сақтап қалғандар. Бізге олардың шығармашылығын көрсету өте маңызды болып көрінді. Көрмеге келгендер бұл жұмыстардан керемет көріністерді, атмосфераны, табиғатты тамашалай алады. Суреттерде бәрі жанға жайлы, жылы. Ал дәл сол уақытта басқа жерлерде соғыс болып жатқанын ескерсек, Алматыда бейбіт өмір болғанын байқаймыз. Өнерінде өзіндік техниканы қалыптастырған суретшілердің жұмыстары Алматы қаласының сұлулығын акварель, жай қалам және графика түрінде бейнелеген. Тек бір ғана тау пейзажы суреті майлы бояумен салынған. Әрбір суретті тамашалаған көрермендердің көз алдына Алматының таныс бейнелері елестейді. Айта кетейін, Татьяна Глебованың соғыс жылдарындағы ашаршылықты да бейнелеген суреттері Ресейдегі көрмелерде сақтаулы. Алматы әкімдігі қала тұрғындары мен қонақтарын «Жасыл Алматы» экологиялық акциясына қатысуға шақырады. Бұл туралы Алматы қаласы әкімінің баспасөз хатшысы өзінің Инстаграм желісінде жазды. Қаламызды көркейтуге атсалысқыңыз келсе, сіздерді 19 қазан күні сағат 8:30-дан бастап Атакент көрмесі аумағында, Атлеттер ауылында және Алатау дәстүрлі өнер театры жанында күтеміз делінген. Құрметті көрермендер, бүгінге айтарымыз осы, алда орыс тіліндегі жаңалықтар шығарымын көресіздер. Онымен әріптесім Диля Мухаметжанова таныстырады. Диля, сөз өзіңде.